Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Марат Қарабаев бір топ отандық кәсіпкермен Ташкентке барды. Өзбекстан астанасында бірлескен инвестициялық жобалар қаралып, өнеркәсіптік орталық құру мәселесі талқыланды. Тараптар үшінші елдерден келетін импортты алмастыруға да басымдық береді. Рет-ретімен Ташкенттегі тілшіміз Рауан Мыңбаев тарқатады. Ресми Астана мен Ташкенттің көп салада көзқарасы ортақ, ұстанымы бір. Енді экономикада бірін-бірі толықтыру керек. Бұған ең әуелі бизнес мүдделі. Арадағы алыс-берістің артуы кеден автокөлік және пойыз жолдарын көбейтуді қажет етіп тұр. Біздің жоспарымыз биыл тағы да 5 жоба құрылысын бастайды деп отырмыз. Ол мына болат өндіру жобасы, автокөлік өндіру жобасы және жеңіл өнеркәсіпке байланысты жобалар. Мысалы, 50-ге жақын компаниямен кездескен болсақ, соның ішінде әрине 30 шақтысы ол сауда сатық бойынша ұсыныстар берген болса, ал 20 шақтысы ол бірлескен жаңа кәсіпорындарды Қазақстанда ашу мәселесі болды. Елімізде жыл сайын миллиондаған тонна тері қоқысқа тасталады. Терең өңдеп кәдеге жарататын жер жоқ. Көршіміз оны сатып алуға дайын. Екі ел арасындағы кооперация орталығы құрылса, шикізат жолда қалмайды. Түркістан облысында бірлескен жеңіл өнеркәсіп кластері де құрылады. Экспорт, импорт. Біздің компания қазір Қазақстанмен экспорт және импорт бойынша жұмыс істейді. Фосфат өнімдерін тасымалдаймыз. Сапасы өте керемет. Қазақстан мен Өзбекстан өзара тауар алмасу ісін жеңілдетпек. Шекараласқан емес, Қазақстанның солтүстігіндегі шаруалар бұл іске білек сыбана кіріскені. Тұрмыстық химия өнім мен азық-түлік жеткізуге қамданып жатыр. Маңғыстау битум, Қызылорда цемент пен әйнек экспорттауға дайын. Химия өнеркәсібін өндіруге мүдделі болып жатыр. Біздің жаңа облысымыздың орталығында, Жезқазған қаласында тиісті осындай жаңа форматтағы, инновациялық форматтағы химиялық өнімдерді шығаруға, кәсіпорындарды ашуға қазір жоспарларды белгілеп қойдық. Алдағы уақытта да осыларды тығыз қарым-қатынаста пысықтайтын боламыз. Еліміз Өзбекстанға агрокластер саласы бойынша арнайы квотаны көбейтіп бермек. Нарық жылдан жылға кеңейіп келеді. Қазақстаннан ет қана емес, көкөніс экспортын арттыруға сұраныс бар. Бұл іс арадағы сауда айналымының көп ұзамай артатынын көрсетеді. Қазіргі көрсеткіш 5 миллиард доллары. Мақсат оны екі еселеу. Рауан Мыңбаев, Ташкенттен.